Ел жаңалықтарына ораламыз. Қазақстанның шетел инвесторларын қолдау шарасын малайзиялық бизнесмендер қызу талқылауда. Олар Қарағанды облысында 10 жыл бойы цемент зауытын дамытып келеді. Жобаға 200 миллион ақш доллары жұмсалған. Бүгінде бұл зауыт өнім шығаруды 3 есеге көбейтіп, Қазақстандағы ірі цемент өндіруші кәсіпорынға айналды. Малайзиялық кәсіпкерлердің айтуынша, шетелдік инвесторларды қолдаудағы жаңа бағыттар олардың бизнестерін дамытуда жаңа мүмкіндік туғызады. Қазақстан нарығына кіргенімізге 10 жыл болды. Осы уақытқа дейін 200 миллион ақш доллар инвестиция құйдық. Мен ойымша Қазақстан Республикасы президентінің бұл бастамасы шетелдік инвесторларға үлкен демеу. Форумда бірқатар елдердің визасыз қатынау мәселесі шешілді. Алдағы уақыттарда елге көптеген инвестициялар тартылатын болады. Біз Қазақстанмен бірге жетістіктерге жетеміз деген сенімдеміз.